Катты дене физикасында мезбауыр эффектісін қолдану пәні бойынша 8-ші дәріс тақырыбы қорытпалардың мезбауырлық спектрлерін мағыналау. Қарастырылатын сұрақтар: алғашқы мәліметтер, 2-ші резонанстық ядролардың баламалау емес позициялары, 3-ші сұрақ суперпозиция принципі, 4-ші сұрақ жұтылудың резонанстық қисығының жалпыланған формасы. Металдар мен қорытпаларды сандық мезбауырлық талдау гамма резонанс спектрлерді шифрлеу проблемасын әкеледі. Бұл мәселенің күрделілігі зерттелінетін объектілердің сипаты мен жағдайына байланысты өзгеруі мүмкін. Бұл мәселені қатаң тұжырымдау және шешу мезбауыр эффектісі теориясынан, нақты кристалл физикасынан, математикадан, сондай-ақ арнайы алгоритмдер мен бағдарламалау элементтерін білуді талап етеді. Бұл проблемалар әдебиетте қысқаша талқыланды және арнайы қарастырылды қажет етеді. Кристалдардың резонансы жұтылу механизмін қалыптасуына жалпы жағдайда химиялық кристаллографиялық және тағы басқалар эквивалентті болып табылатын жұтқыш атомдардың көп мөлшері ықпал етеді. Демек, мезбауыр спектрінің құрылымы қатты дененің нақты құрылымымен тікелей байланысты. Барлық кезеңдерде ядролық гамма резонанс өлшеу нәтижелерін талдау нақты кристалдың құрылымы туралы априорлық идеяларды қолдануды талап етеді. Бұл эксперименттік деректерді сенімді түсіндірудің кепілдіктерінің бірі болып табылады. Жоғарыда айтылғандай, мезбауық эффектісі химиялық элементтің изотоптарының бірінде байқалады. Ал түрлі изотоптар жоғары дәлдікпен химиялық тұрғыдан эквивалентті болғандықтан элементті құрайтын жеке изотоптардың өзара әрекеттесуінің барлық параметрлері, сондықтан олардың кристалдағы тепе-теңдік макро және микро таралу бірдей болып саналады. Ал алынған ақпарат тұтастай элементке тән болып саналады. Айта кететін жағдай, мезбауыр эффектісі бар эксперименттерде кез келген физикалық өлшем сияқты біз белгілі бір уақыт аралықта орташа ақпарат аламыз. Мезбауыр өлшемдерінде бұл қозған ядро күйінің өмір сүру уақыты әртүрлі изотоптар үшін 10-11 дәрежеден 10-6 дәрежеге секундты, магниттік өзара әрекеттесулердің ядро энергетикалық деңгейлерінің жағдайында әсер орташаландыру нәтижесі ядролық Лармор процессінің кезеңімен де анықталады. Бұл атомдардың ядроларындағы өте жұқа магнит өрістің өлшеу кезінде маңызды. Демек, кристалдағы резонанстық ядролардың баламалы емес, эквивалентті емес позициялары ұғымын енгізуге болады. Олар ядролық деңгейдің өмір сүру кезеңінде тұрақты болып қалады. Айта кету керек, 0.17-0.18 көбейтілген ТТМ деңгейінде температурада әр түрлі матрицаларда алмастыру қоспаларының өздігінен диффузия және диффузия процестерінің диффузиялық секірмелі жиілігін бағалау көптеген атомдардың ядроның қозған күйінің өмір сүру кезеңінде жағдайының тұрақтылығын көрсетеді. Қорытпалар мен қосылыстарға тән мезбауыр спектрінің құрылымын қалыптастыру сипатын түсіну үшін кристалдағы резонанстық ядролардың эквивалентті емес позицияларының мәселесін толығырақ қарастыру қажет. Резонанстық ядролардың баламалы емес позициялары. Нақты кристалдағы резонанстық ядролардың баламалы емес позициялары кристалл құрылымының ерекшеліктерімен байланысты. Кристалл торының симметрия түрі, ақаулар, бөлу шекаралары, химиялық элементтер атомдары бар мезбауыр ядролардың жақын қоршауындағы айырмашылық. Осылайша физикалық мағынада ерекшелігі нүктелік ақауларға, дислокация ядроларына, түйіршіктер шекараларына, фаза аралық шекараларға, қатты дененің бетіне жақын орналасуы, мезбауыр изотопының атомдарының қорытпаның әртүрлі фазаларындағы позициялары да баламалы емес екені анық. Резонанстық ядроларының баламалы емес позицияларын бөлу мәселесі қатты денелерде атом аралық өзара әрекеттесу дәрежесімен, яғни электронды және иондық ортаның құрамы мен геометриясындағы айырмашылық байқалатын максималды қашықтықта анықтау проблемасын тікелей байланысты.
нейтрондардың магниттік диффузиялық шашырауы, ядролық гамма резонансы және ядролық магниттік резонанс зерттеулері көрсеткендей, қоспаның заряды мен локалдырылған магниттік моменттің туындаған дельта ро зарядтың және өткізгіштік электрондардың спиндік тығыздықтарының ұйытқу эффектісі R шексіздікке ұмтылғанда жағдайда салыстырмалы түрде тез асимптотикалық түрде келесі заңдылықпен сәйкесінше азаяды. Яғни мынау зарядтың және өткізгіш электрондардың спиндік тығыздығы осындай заңдылықпен азаяды. Мұндағы R деп тұрғанымыз қоспадағы дейінгі қашықтық. Kf дегеніміз бұл ферми бетіндегі электронның импульсі. Алайда бұл ұйытқылардың тербелмелі сипаты бар екенін есте ұстаған жөн. Сондықтан бірінші, екінші және типтікті үшінші координациялық сфералардың қоспалық атомдарының әсері салыстырмалы шамада болады. Өзара әрекеттесу дәрежесін тікелей сипаттайтын атомдық өзара әрекеттесуі UR функциясы энергиясының кванттық механика есептеулері бірдей теңдеуге әкеледі. Келесі формула. Қоспа атомдарының айналасында матрицаның локалдырылған магниттік моменттерін ұйытқу шамасы бұрын бөлінген R үшінші дәрежеге пропорционалды түрде азаяды. Темір қорытпаларындағы спин тығыздықтарының ұйытқуын мезбау зерттеуіне арналған жұмыстарда алғашқы 6 координациялық сфераның әсерін шешуге мүмкіндік туды. Сондықтан резонанстық атомдардың әртүрлі позициялардағы күйінің өте аз өзгеруін ескеруге болады. Нақты мәселелерді шешкен кезде біз резонанстық ядролардың ең жақын және жақын көршілерімен ғана өзара әрекеттесуді қарастырып шектеле аламыз. Бұл жағдайда кем дегенде қашықтағы үлестіру сфераның координация әсерін интегралды бағалау қажет екені анық. Кейбір жағдайларда бұл әсер жанама түрде ескерілуі мүмкін. Гамма резонанс спектрлерінің құрылымын қалыптастыруда атомдардың әртүрлі баламалы емес топтарының рөлі туралы мәселені қарастырамыз. Бұрын мезбауыр зерттеулердің ерекшелігі байланысты тағы бір маңызды жағдайды атап өткен жөн. Кристалдағы резонанстық изотоп атомдарын үлестіру сипатымен ерекшеленетін екі жағдайда ажыратуға болады. Бірінші жағдай – табиғи үлестіру. Қолайлы мысал – дәстүрлі әдіспен балқытылған қорытпалар. Бұл жағдайда тиісті элементті мезбауыр изотопмен байытуға болады. Екінші жағдай – резонанстық изотопты селективті енгізу. Кристалдық торын ақаулары бойынша диффузия, дислокация, түйіршік шекаралары, изотопты бетіне енгізу және тағы басқалар. Табиғи түрде мезбауыр изотоп ядролары бар қорытпаның ақауларына резонанс изотоп қосымша енгізгенде осы екі жағдайдың үйлесімді болуы мүмкін. Бұл ескертулер белгілі бір дәрежеде құрамында мезбауыр ядролары бар қорытпаларға, сондай ақ қорытпалық ядроларға, ядрозонттарға қатысты. Қорытпадағы резонанс изотоп атомдарының табиғи үйлестіруінде әдеттегідей тығыздығы бар кристалдық тордың ақауларына нүктелік ақаулар, дислокация ядролар, түйіршік шекаралар және тағы басқалар. Жақын орналасқан мезбауыр ядролардың үлесі аз болады. Бұл тиісті бағалауымен дәлелденеді. Сондықтан резонанс ядролардың қоршауының құрама мен диаметриясындағы айырмашылықтарына қорытпа құрамындағы химиялық элементтер атомдарының үлесіне үлкен мән беріледі. Сұйытылған және концентрацияланған ерітінділердегі электрондардың зарядтық және спиндік тығыздықтарының локальды ұйытқуын зерттеу нәтижелері оның ішінде ядролық зондтарды қолдану жұптық өзара әрекеттесу моделін қолданудың салыстырмалы түрде кең спектрін көрсетеді. Атап айтқанда, соңғысы резонанстық ядролардың күйіндегі айырмашылық негізінен бірнеше жақын координациялық сфераларының әрқайсысында әртүрлі типтегі атомдардың санымен және аз дәрежеде олардың осы салалардағы өзара үйлестіруінің өзгеруімен анықталатынын көрсетеді. Жұптасқан өзара әрекеттесу моделін қолдану тәжірибелік мезбауыр спектрлерін декодтау мәселесінің дәйекті және салыстырмалы түрде жалпы шешімін табуға мүмкіндік береді. Оны әртүрлі
жетілдірілген бастапқы нүктесі ретінде қолдануда болады. Бір фазалық қорытпа үшін осы жуықтауды талдайық. M компоненті қорытпаны қарастырайық. Олардың біреуінің құрама резонанс изотопының атомдары кіреді. LEG шамалары таңдалған резонанс ядроның жиінші координация сферасындағы инші типті, и типті атомдардың санын анықтайды деп болжанады. Таңдалған мезба атомның жағдайын толық сипаттау үшін жақын координация сфералардың N-нің ескере отырып, жұптық өзара әрекеті жақындату үшін матрицаны көрсету қажет және жеткілікті. Матрица мынадай түрде: L11, L12, L1N, енді LM1, LM2, LMN. Бірінші формула. Келесі түрде оны бұлай басқаша, бұлай мынадай түрде жазуға болады. Бұл жағдайда қос LEG EM-ға дейін қосындылау ол ZG-ге тең. Бұл жиінші сфераның координациялық саны. Яғни бағанда кез келген сан басқа сандар арқылы жазуға болады. Сонымен LEG тәуелсіз мәндерінің жалпы саны M-1 көбейтілген N-ге тең. Сонда M дегеніміз бұл резонанс атомдары бар элементтің типі деп болжағанда, бірінші матрицасының соңғы жолын ескермеуге болады. Яғни резонанс ядроларының күйін бірнеше координациялық сфераларға орналасқан басқа элементтердің санымен сипаттауға болады. Әлбетте N сфералар моделінде резонанстық ядролардың баламалы емес позицияларының L саны әртүрлі матрицалардың түрде санына тең. Немесе бірдей мағынада LEG M-1N шектелген. Атап айтқанда L тең болады көбейтінісі SG-инші плюс M-1 екінші формула. Нақты жағдайларда L N-нан анағырлы төмен, N үлгідегі резонанс ядроларының саны болғандықтан бірінші типтегі бірдей матрицаға резонанстық атомдарының көп саны сәйкес келеді. Басқаша айтқанда резонанс изотоп атомдарының L баламалы емес топтары бар. Сондықтан мезба атомдарының әр баламалы емес тобы тиісті мынадай матрицаны сипатталады. Бинарлық қорытпа жағдайында бұл сызық L1, L2, LN бірінші индекс көрсетілмеген. Мұндағы LG резонанс ядроның жиінші координациялық сферасындағы екінші компонент атомдарының саны. Осылайша N6-ға тең кезінде топтардың бірі мысалы 0, 2, 1, 1, 3, 2 матрицамен сипатталған атомдар арқылы түзіледі. Бірінші координациялық сферасында қоспалы атомдар жоқ, екіншісінде 2 атом және әрқай тағы басқалар. Бұл жағдайда баламалы емес L топтарының жалпы саны екінші теңдеуге сәйкес Z1 плюс 1, Z2 плюс 1, әрқарай Z6 плюс 1 тең. Мысалы, көлемен центрленген кубтық торда жағдайында 6 сферасының әсерін ескере отырып, сонда L мыналар көбейтісіне тең болады. Позициялар саны. Әр түрлі баламалы емес топтар оларға жататын резонанс ядроларының санымен сипатталады. Топтардағы мезбалы ядроларының саны үлгінің көлеміне тәуелді болғандықтан топтардың салыстырмалы абсолютті емес санын қолдану ыңғайлы. Кристалдағы резонанс ядроларының баламалы емес позицияларының ықтималдылығы шегінде. Егер әр түрлі матрицалар кездейсоқ ретпен нөмірленсе, мысалы K1-ден L-ға дейін индексін көмегімен, онда PK деп аламыз, N-ға тең сұндылау, а L1-ден L-ға дейін N-ға тең. Үшінші формула. Мұнда PK деген қанша баламалы емес позицияның ықтималдылығы. NK және N тиісінше, сәйкесінше. Қанша баламалы емес топтағы мезба атомдардың саны және осы атомдардың жалпы саны. Бұл жағдайда анық ПК-ның барлық қосындысы бірге тең болатын. Келесі слайдта әдебиеттер тізімі қолданған және де қойылатын сұрақтар. Бірінші, резонансты өлшеу нәтижелерінің сәтті таңдауын кілтігандай. Екінші, нақты кристалдағы резонанстық ядролардың эквивалентті емес позициялары немен байланысты. Үшінші сұрақ,
резонанстың ядро спектріне қанша үлестіру сферасы әсер етеді? Төртінші сұрақ. Резонанстық изотопты селективті енгізу не үшін жүзеге асырылады? Бесінші сұрақ. Сызықтық суперпозиция принципін тұжырымдаңыз. Таңдағаныңыздарыңызға рахмет.